Атырау облысының екі ауданында қауіп әлі де сейілген жоқ. Қарына қатты топан су Сарытоғай ауылындағы кіреберіс жолды шайып кеткен. Қазір құтқарушылар тасқын суын каналға бұру үшін тас жолдарды жырып, бар күштерін салып жатыр. Ал Индерде су деңгейі түскенімен төрт түлікті қауіп жерге көшіру жалғасуда. Жалпы жайық өзенінің деңгейі бүгін тағы 3 сантиметрге дейін көтерілді. Ағысы қатты су тіпті жағалаудағы бірнеше қоршауды бұзып өткен. Махамбет Сартоғай ауылдарының арасында қатынас тоқтады, себебі тасқын екі елді мекенді жалғап тұрған трассаны шайып кеткен. Ал ауылдан шыға алмай қиналған жұрт наразылыққа шығып жолды ашып беруді талап етті. Сартоғайдың тұрғындары бәріміз жинап тұрып бір сағаттай болды. Әлі әкім келген жоқ. Мына екі ортаның біздің талабымыз, мына екі ортаның жолын салу, дұрыстап беру халыққа. Мынау не масқара қазір? Жұрттың ашулануы бекер емес, себебі қарғын су ауылға кіре бастаған. Құтқарушылар жүкті әйелдер мен егде жастағы адамдарды қауіпсіз жерге көшірді. Ал республикалық маңызы бар Атырау-Орал тас жолының 72-ші шақырымы тасқынның алдын алу мақсатында жырылды. Осы бағытта қатынайтын жүк көліктерінің қозғалысы тоқтатылып, жеңіл көліктер Атырау-Индер бағыты бойынша қатынап жатыр. Қауіп күшейген соң Махамбет ауданының 5000-нан аса оқушысы оқу жылын онлайн форматта аяқтайтын болды. Қазір енді электронный вариант кітаптардың бәрі бар. Сол электронный вариантпен бағанағы оқып, дәптерлеріне жазып, фотоға түсіріп, бізге кері байланыс бере отырды. Енді күні бүгін қазір бәрі елімізге қайтты. Сабақ арғарата өз қарқынында жүріп жатыр. Ал Жылой ауданында су басқан үйлерді сүру қоқыстан тазалау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Коммуналды қызметкерлер 10 тоннадан астам қоқыс шығарған. Тұрмыстық қалдықтарды жинау әлі аяқталған жоқ. Күніне 1700-1800 тонна мусор етеміз. Қазір 5 бригада қазір жұмыс жасап жатыр. Осы су тасқынынан кейінгі көшенің мусорларын тазалап жатырмыз. Әртүрлі мусорлар, мысалы үйден шыққан шифонерлер, бытовой техникалар, сондай мусорлар, үйдің даже полдарын, линолеумдарын, даже бәрін шығарып тастайды, солардың бәрін тазалап жатырмыз осы су тасқыны басылғалы. Атырау қаласының өзінде 94 эвакуациялық пункт дайын тұр. Уақытша қоныстану орындарына 10 мыңнан астам адам сияды. Қазір су басқан өзге өңірлерде тасқыннан кейінгі құрылыс жұмыстары басталып кетті. Жалпы табиғи апат егістік науқанына кері әсер етуі мүмкін. Өйткені ауыл шаруашылығы министрлігі жалпы көлемі 4 мың гектарға жуық күздік егіс алқаптары мен 1 гектар жылыжай кешені су астында қалғанын жеткізді. Жұлдыз Леухан, Фархат Тәжібаев, Информбюро, Атырау облысынан.